Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Мөлдір Доспаева. Алда көретіндеріңіз. Экспортты дамытатын жаңа институт құрылады. Бұдан былай сияқы мөлшерлемесі субсидияланып, сыртқы сауда қаржыландырылады. Аққайыңдар өлкесіне қоныс аудару жалғасады. Оңтүстіктен көшетіндердің квотасы неге көбейіп жатыр? Алматының Хургададан несі кем? Оңтүстік Астанамыз үздік туристік қалалар тізіміне енген Орталық Азиядағы жалғыз қала. Өңірлердің дамуы басты назарда болуы тиіс. Қостанай облысында жылыту маусымын қалыпты режимде өткізу, өңірді газбен қамтамасыз ету жобасын уақытылы жүзеге асыруды бүгін президент өңір басшысына тапсырды. Қасым-Жомарт Тоқаевқа есеп берген облыс әкімі өңдеу өнеркәсібі 11, құрылыс саласы 7, негізгі капиталға салынатын инвестиция 8,5% өскенін айтты. Ал өнеркәсіп саласының үлесі 30%-дан асты. Әсіресе жергілікті машина жасау кәсіпорындары шығаратын автокөлік модельдері көбейіп келеді. Бұған қоса аймақта сумен қамту, әлеуметтік нысандар салу барысы жайлы мәлімет берді. Кездесу соңында мемлекет басшысы көктемгі егіс науқанына әзірлікті пысықтауды тапсырды. Бүгін ауа райының қолайсыздығынан 7 облыста республикалық маңызы бар автожолдардың 13 учаскесінде барлық көлік қозғалысына шектеу енгізілді. Қарағанды облысының 5 учаскесі, Ақмола мен Солтүстік Қазақстан облыстарының 2-сі, ал Жетісу, Қостанай, Павлодар мен Ұлытау облыстарында 1 учаскеден жабылды. Боран салдарынан еліміздің 5 қаласы, Көкшетау, Павлодар, Қостанай, Петропавл, Семейде мектеп оқушылары мен колледж студенттері онлайн оқуға көшті. Бұл өңірлерде ауа температурасы күндіз 32 градусқа дейін төмендеп боран соқты. Осы боранның салдары Павлодар облысындағы 117 елді мекенді жарықсыз қалдырды. Шамамен 4000-нан астам абонент. Желдің әсерінен үзіліп кеткен электр сымдарын жалғап, құлаған бағаналарды орнатумен 56 жөндеу бригадасы айналысып жатыр. Сөйтіп бүгін 101 ауылға жарық берілді. Қалған 16 елді мекен әлі жарықсыз отыр. Естеріңізге сала кетейік, кеше түнде желдің жылдамдығы секундына 37 метрге дейін жеткен. Қатты жел 5 ауыл мектебінің шатырын ұшырып әкетті. Келтірілген залал есептеліп жатыр. Қолайсыз ауа райына байланысты республикалық және облыстық маңызы бар тас жолдардың 20-дан астам бөлігінде шектеу енгізіліп, полиция бекеттері қойылды. Құтқару жұмыстары аясында 8 адамға көмек көрсетілген. Екі авариялық құтқару жұмыстары жүргізілді тас жолдарда. Оның себебінен 8 адам және 2 бала құтқарылып, және 4 адам эвакуацияландырылды. Және 11 қаңтар күні сағат 3:50 кеткенде төтенше жағдай департаментіне Баян ауыл ауданында Қаржыкөл ауыл зимовкасында малшы жоғалғаны туралы. Қазір осы малшыны іздестіру жұмыстары өткізіліп жатыр. Тараз қаласында да қатты жел тұрып, салдарынан 9 адам түрлі жарақат алды. Ауруханаға жеткізілген науқастардың бірінің миы шайқалса, кейбірінің аяқ қолы сынған. Дәрігерлер жарақат алған тұрғындарға алғашқы көмек көрсетіп, үйлеріне қайтарды. Кеше кеште басталған желдің екпіні секундына 30 метрге жетті. Дауыл кей үйлердің шатырын ұшырып, 50-ге жуық талды құлатқан. Бірнеше көлік пен балалар алаңын ағаш басып қалды. Кей көшелерде электр бағаналарына зақым келіп, 250 үй жарықсыз қалды. Электр энергиясын қалпына келтіру бойынша 12 жұмыс бригадасы жұмылдырылған. Әлеуметтік нысандарда жалпы жылыту маусымына байланысты жылу қамтамасыз етілген, штаттық режимде жұмыс жалғасуда. Бірақ мектепте оқыту онлайн режимге көшірілді. Бүгінше барлық мектептерде осы Тараз қаласы бойынша онлайн режимде оқу жалғасуда. Заңсыз берілген және пайдаланылмаған жерді мемлекетке қайтару. Бұл сұрақтың басты үйлестірушісі Ауыл шаруашылығы министрлігі бүгін осы бағытта атқарылған жұмыстың қорытындысын жариялады. Бұл іс 2022 жылы басталған. Мәселе жиі көтерілген соң жерге құр иелік етіп отырған шаруалардан маза кеткен. Не керек, олар 3,4 миллион гектар жерін өз мақсаттарына сай пайдалануға кірісті. Ал құлық танытпағандардан 10 миллион гектар жер мемлекетке қайтарып алынған. Оның 2,8 миллион гектары басқа жергілікті фермерлер мен тұрғындарға бөлінген. Жерді қайтарып алу процесі 2 жылдық мерзімнен 1 жылға дейін қысқартылды. Сондай-ақ пайдаланылмай жатқан жерге салынатын салық алдымен 10 есе, араға біраз уақыт салып 20 есеге дейін арттырылды. Сарапшылар бұл жерді босқа ұстауды тиімсіз етудің бір жолы дейді. Ауыл тұрғындардың малын бағатындай
жайылым жерлері босатылуы тиіс болатын. Мінекі осы ретте үлкен ауқымда жұмысты бастап кеткен болатынбыз, нәтижесі жаман емес. Бірақ енді екі жылда осы жерді біз қайтардық, осымен жұмыс тоқтап қалады деген сөз емес. Кез келген жерге байланысты жаңа қазіргі уақытта шешімдерді біз міндетті түрде министр тарапынан оны қадағалап бақылап отырамыз. Метрополитен мемлекеттік кәсіпорны мен Алматы метро құрылыс компаниясының лауазымды тұлғалары 5 миллиард теңгеден астам бюджет қаражатын ұрлап, мегаполистен метрополитен салу кезінде жалған шот фактуралар жазып берген. Бұл іс бойынша тергеу аяқталып, қылмыстығы сотқа жолданды. Бас көлік прокуроры Тимур Сүлейменовтің сөзінше, мемлекетке 53 миллиард теңгеден астам актив қайтарылып, 1358 тұлға әртүрлі жауапкершілікке тартылған. Көлік прокуратурасының бастамасымен Эйрастан авиакомпаниясына да тексеру жүргізіліп, билеттер құнынан жанармай алымы алынып тасталды. Тасымалдаушы 876 миллион теңге айыппұл төледі. Сондай-ақ бірқатар бағыт бойынша теміржол билеттерінің негізсіз қымбаттауын тоқтатқан. Бұдан былай отандық кәсіпкерлер өз өнімдерін көрші елдердің нарығына жеткізу кезінде фитосанитарлық бақылау органдары тарапынан жүргізілетін негізсіз тексерулерге тап болмайды. Бүгін Сенат отырысында тиісті құжат қабылданды, экспорттық кредиттік агенттік туралы заң да мақұлданды. Тағы солтүстікті газдандыру, алғашқы медициналық көмек, жастар тәрбиесі мәселелері жөнінде депутаттық сауалдар жолданды. Еуразиялық экономикалық одақ туралы шартқа 100-ден астам түзету енгізіледі. Әсіресе сауда-саттыққа қойылар талап күшейтілмек. Мәселен, бәсекелестік ережелерін бұзып, одақ талабына сай тиісті мәліметтерін ұсынбаған және Еуразиялық экономикалық комиссия шешімдерін орындамаған кәсіпкерлер айыппұл төлеуге міндеттеледі. Фитосанитариялық сертификаттар мемлекеттік тіркеу туралы куәліктерді электронды түрде рәсімдеу мүмкіндігі пайда болады. Электронды құжаттарды енгізу алқаптан түкен сөрелеріне дейінгі жеміс-жидек өнімдерінің партияларын цифрлық қадағалауды жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Тағы педагогика және заң саласындағы қызметкерлер үшін Еуразиялық экономикалық одақтың басқа мүше мемлекетінде білім туралы құжаттарды тану жөніндегі талаптар алынып тасталады. Бұл еңбек мигранттарын жұмысқа орналастыру кезіндегі шарттарды жеңілдетуге бағытталған. Сенат сондай-ақ экспорттық кредиттік агенттік туралы заңды мақұлдады. Агенттік сыртқы сауда операциялары кезінде төлемнің жүргізілмеуінен сақтандырып, мемлекеттік кепіл береді. Саяхат мөлшерлемелерін субсидиялап, экспорттық сауданы қаржыландырады. Мемлекет басшысы былтырғы жолдауында шикізатқа деген тәуелділіктен арылу керек екенін айтқан еді. Бұл ел экономикасы үшін стратегиялық маңызға ие бағыт. Сондықтан отандық шикізаттық емес тауарлар экспортын дамытатын институт құру көзделіп отыр. Осыған байланысты экспорттық кредиттік агенттікке арнайы құқықтық статус берілді. Ұйым Қазақ экспорт сақтандыру компаниясының орнын басады. Агенттіктің қызметін бақылау сауда және интеграция министрлігіне жүктелді. Бірқатар сенатор үкіметке депутаттық сауалдарын да жолдады. Сенаторлар солтүстікке газ жеткізудің балама жолдарын ұсынды. Ол Сарыарқа магистральды газ құбырын ұзарту немесе ресейлік газ тасымалдау жүйесіне қосылу арқылы жүзеге асуы мүмкін. Өзгелер көгілдір отынның қызығын көріп жатқанда көрші отырып көмір тасыған ауыл тұрғынының тілегін жеткізіп отырмыз. Солтүстік облыстарда газдандырудың балама жолдары бар. Олардың бірі Ресей Федерациясының Түмен облысының Ишим қаласында қосылу нүктесі бар магистральды газ құбырын салу. Түмен облысының солтүстік аудандары омбы магистралды газ құбырына қосылу үшін ең жақын нүкті Петропавл қаласынан 156 километр қашықтықта орналасқан Түмен облысының Ишим қаласы. Шамамен 3 миллион азамат алғашқы медициналық санитариялық көмектен тыс қалып отыр. Сенатор Ақмарал Әлназарова өзінің депутаттық сауалында осы түйткілді қозғады. Оның айтуынша, дәрігерлер азаматтардың кейбір санаттарын тіркеуде қиындыққа тап болуда. Осындай жағдайларды шешу мақсатында белгілі бір санаттағы тұрғындарды тіркеуден шығару мүмкіндігі бекітілу жиілігін заңнамалық реттелу, мемлекеттік тапсырыс алатын жеке медициналық ұйымдар жауапкершілігін арттыру шаралары көзделетін сапалы өзгерістер қажет. Науқастар күрделі аурудан емделу үшін дәрігер іздеп ірі медициналық мекемелерге уақытша бекітіледі. Кейін материалдық техникалық базасы жоқ емханалар арасында көшіп қонып жүреді. Сенатор медициналық ұйымдарда бөлінген қаражатты дербес реттеу құқығының жоқ екенін айтты. 2023 жылдың 9 айында қор тарапынан медициналық мекемелерге 16 миллиард теңгеге тең айыппұл салынса, оның 92,5% емханаларға тиесілі. Осыған байланысты депутат медициналық санитариялық алғашқы көмек ұйымдарын қор ұстау тәртібіне көшіруді ұсынды. Ал Нұртөре Жүсіп жастар тәрбиесімен халықтың мәдени деңгейін арттыруға баса мән берді. Жастардың құндылық бағдарларын тереңдетіп, жұртты еңбекқорлыққа, ізденіске, ілім-білімге бет бұруға, әсіресе отбасы тәрбиесі мен мәдени тәрбиеге барынша күш салу қажет деп пайымдаймын. Құрметті Әлихан Асқанұлы, аталған мәселеге қатысты үкіметтің тұжырымдамалық ұсыныстарын
жан жақты пысықтап, жедел әзірлеуге тапсырып беруіңізді сұраймын. Нұртөре Жүсіп президенттің толық адам, адал азамат деген идеяларды ұсынғанын еске салды. Айтылған сөз жерде қалмау керек. Осының бәрін жүйелеу қажет, деді сенатор. Мейірлан Алтынбек, Азамат Саметов, Аманжол Байғазин, Қанат Махамбетов, хабар. Сыртқы сауданы реттейтін агенттікпен бірге елдегі инвестициялық ахуалды жақсарту үшін ұлттық цифрлық платформа әзірленді. Жаңа ақпараттық жүйе бүгін инвестицияларды тарту жөніндегі кеңестің кезекті отырысында таныстырылды. Платформа бұл саладағы бірқатар процесті жеңілдетіп қана қоймай, олардың ашықтығын қамтамасыз етпек. Әзірге пилоттық режимде жұмыс істеп тұрған платформа инвестицияларды тарту ісіне жауапты барлық мемлекеттік органдарды, әкімдіктерді және квазимемлекеттік мекемелердің басын біріктіріп, орталықтандырады. Бүгін премьер-министр Министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр платформаны тезірек іске қосып, бұған инвестициялық жобалар бойынша барлық деректі енгізуді тапсырды. Бұған дейін FD Intelligence аналитикалық агенттігі инвестицияны көп тартқан топ 10 елді жариялаған, ол тізімде Қазақстан 6-шы орында тұр. Былтыр инвестиция көлемі 28 миллиард долларға жеткен, бұл соңғы 10 жылдағы рекордтық көрсеткіш. Платформаның басты міндеті инвесторлар мен мемлекеттік органдар арасындағы үш негізгі бағыт бойынша өзара тиімді іс-қимылды қамтамасыз ету. Ол біріншіден инвестициялық жобаларды іске асырудың барлық кезеңдерінің онлайн мониторингі, екіншіден мемлекеттік органдар мен әкімдіктердің инвестицияларға өтінім беру автоматтандыру, үшіншіден инвесторлар тарапынан инвестициялық жобаларды іске асыруға өтінім беруді автоматтандыру. Маңғыстаудағы Қаракөл көлінде қырылған аққулардың саны 870-ке жетті. Дегенмен өңірде карантин шаралары енгізілмейді. Аққулардың құс тұмауын жұқтырған туралы бұған дейін ресми ақпар жарияланған еді. Олардың өлекселерін жинап, жою жұмыстары жалғасып жатыр. Осы аптада Атыраудан Ақтауға автокөлікке орнатылған крематорий пеші жеткізіледі. Аймақта үй құстарына жұқпалы дерттің таралу дерегі тіркелген жоқ. Өткен жылы облыста 6000-нан аса қанатты егілген. Жуырда тағы 9400 доза вакцинаға тапсырыс берілді. Көлде 87 мыңның үстінде құс бар қазіргі таңда. Оның ішінде 43 600 жаңағы сыбырлақ аққу. Сыбырлақ аққу енді Қазақстан қызылдауына кіріп кермеген. Мына құс тұмауы әлсіз ауру, сондай иммунитет төмен құстар бар. Жоғат. Кеше келіп атқан өліп атқан аққулардың жаңағы айтып өттім, біздің байымызша 90%-дан жуығы балапандар. Қарағандыда құрылыс компаниясының өкілдері қала аумағына 7000-нан астам ағаш егуге міндеттелді. Осыдан бір жыл бұрын олар көп қабатты үй салу үшін жайқалып тұрған аққай мен қарағайды әкімдіктің рұқсатынсыз отап кеткен. Ол аздай тамыры жұлынған ағаштарды қаланың сыртына отырғызғандай сыңай танытқан. Бірақ олар өсіп шықпады. Бұл тұрғындар мен экобелсенділердің ашуын тудырып, біздің арна тілшілері көрсеткен еді. Қоғамдық резонансқа ұласқан мәселенің нүктесін экономикалық сот қойды. Енді олар жұлынған әр ағаштың орнына 50 түп жаңа тал егу тиіс. Уәкілетті органмен серіктестікке ағаштарды кесуге рұқсат берілмегендіктен серіктестік 7200 түп ағаш отырғызуға қала аумағында міндеттелді. Сондай-ақ мемлекет кірісіне 17 миллионнан астам залал өндірілді. Сот шешімі заңды күшіне енген жоқ. Конституциялық және саяси реформалар елдің әл-ауқатын артыруда оң нәтиже берді. Сонымен қатар Қазақстан өзінің сыртқы саяси стратегиясы шеңберінде әлемнің негізгі елдермен табысты ынтымақтастық орнатты. Яғни президенттің халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы сәтті жүзеге асып жатыр. Мемлекет басшысының Егемен Қазақстан газетіне берген сұхбатын талқылауға арналған дөңгелек үстелге қатысушылар мен Қазақстанның азаматтық альянсының сарапшылары соңғы жылдары өзекті мәселеге айналған барлық тақырып ашып айтылған деді. Конституциялық реформа көп өзгерістер әкелді, сонымен азаматтық қоғам осы конституциялық реформаларды қолдап отыр. Ол өте маңызды болғаны, өйткені президент келгеннен кейін ол бір конституциялық принципті тура айтып кеткені, ол адамның құқықтары принциптары, ол мынау әділеттік деген, әділеттік теңдік. Біздің конституциялық реформаның өзгерістері, шын айтсам, адам құқықтары саласына көп әкелді ғой. Ол конституциялық сот құрылғаннан бастап, адам құқығындағы уәкіл болсын, басқа мынау сайлау процестарында негізгі принциптарды іске асырып жатыр.
Қызылорда облысының Қазалы ауданында бірнеше әлеуметтік нысан қолданысқа берілді. Олардың қатарында 250 орындық мектеп пен мәдениет үйі бар. Жаңа нысандардың пайдалануға берілуі аудандағы бірқатар мәселені шешуге жол ашты, дейді мамандар. Әріптесім Нұрлан Жақыпбеков тарқатып айтады. Әйтеке би кентіндегі 200-ден астам бала аудан орталығындағы мектепке қатынап оқитын. Оларды тасымалдау үшін арнайы автобус берілген. Дегенмен оқушылардың қауіпсіздігіне алаңдаған ата-аналар ауылдан мектеп салып беруді сұраған. Қысын күндер томып қалады, жұмыста боласың, балаларымызды таксимен қатынататын едік. Енді мынау үйдің қасынан жақсы болды. Үйінің қасынан мектеп ашылғанына қуанған үш баланың анасы тек Әйгерім ғана емес. Үшінші 90-нан бастап бұл білім ұясына 268 бала қабылданды. Қазалы ауданында биыл тағы екі жайлы мектеп салынады. Оның бірі Жанғожа Батыр ауылынан, ал екіншісі Әйтеке би кентінен бой көтереді. Аталған оқу ошақтары іске қосылғаннан кейін аудандағы үш ауысымда білім беретін және апатты мектептер мәселесі толық шешімін табады. Былтыр Қызылорда облысында 600 орынды мектеп пен 1850 оқушыға арналған 4 қосымша ғимарат салынды. Жайлы мектеп жобасы биылда жалғасады, дейді мамандар. Оның бір жағында 23 жылы 10 жайлы мектептің құрылысы басталды. Биыл 2024 жылы 11 жайлы мектептің құрылысы басталады. Қазалы ауданында бұған дейін мәдени көпшілік шараларды өткізу мен өнер үйірмелерінің жұмыс істеуіне мүмкіндік жоқ еді. Өйткені аудан орталығында тиісті талапқа сай мәдениет үйі болмады. Бұл мәселеде шешімін тауып, 600 көрерменге арналған залы бар жаңа ғимарат қолданысқа берілді. Үлкен шаралар, республикалық шаралар өткізгенімізде, басқа да конкурстар өткізгенімізде тарлық етіп халықтың көпшілігі сыртта тұрады. Немесе сырттағы жаңағы бейне құралдар арқылы тамашалайтын еді. Бұл әрине біз үшін үлкен сый болып тұр. Былтыр өңірде 4 клуб пен 2 орталық қолданысқа берілсе, биыл 13 мәдени ошақтың құрылысы жүргізіледі. Олардың басым бөлігі ауылдық елді мекендерден бой көтереді. Нұрлан Жақыпбек, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда облысы, хабар. Абай облысының Ақсуат ауданында 170-ке жуық бүлдіршін балабақша кезегінде тұр. Аудан орталығы Ақсуат ауданына ауылына бұған дейін тек 2 бөбек жай болған. Жуырда аудандағы бір мейрамхана мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында мектепке дейінгі білім беру мекемесіне айналды. 15 адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Мәселені шешу үшін 2027 жылға дейін өңірде 9 балабақша салу жоспарланған. Кластар жасап қойдық. Білім беру орталығы. Осыдан шыққан түлектеріміз не басқа балалар кеп, мысалы, білімдерін бір орталықта көтереді, мысалы. Ол жерде математика болады, өнер болады, шахмат болады. Биыл солтүстік Қазақстан облысына 2909 квота бөлінді. Оның 207-сі шетелден келетін қандастарға беріледі. Бұл мақсатқа ел қазынасынан 3,3 миллиард теңге қарастырылған. Көшіп келген отбасының әр мүшесіне 258 мың теңге көлемінде материалдық көмек көрсетіледі және баспана сатып алуға сертификат беріледі. Күнгейдегі ағайынды қабылдау үшін облыста 176 елді мекен арнайы таңдалған. Жалпы 2015 жылдан бері еліміздің солтүстігіне өзге өңірлерден 15 мыңнан астам адам қоныс аударған. Солтүстік Қазақстан өзіңіз білесіздер, аттестаттың сәлді миграция дейді. Бізден кетіп атқан азаматтылар көбі сол себептен мына жаққа кішкене жұмыс орындары көптеу болғаннан кейін соғанда кісі жетіспей жатыр. Одан басқа жаңа-жаңа ғимараттар салып жатыр ғой, мына поликлиника болсын, жаңа мектептер салып жатыр. Соғанда мамандар керек болғаннан кейін квотаны көбейткені сол себептен. Ақмола облысында тұрмыстық зорлық-зомбылық көрген 18 балаға әлеуметтік психологиялық қолдау көрсетілді. Жыл басынан бері осынша жан, ал өткен жылы 204 бала жақындарынан жәбір көрген. Олардың тізімі тек ішкі істер органдарында емес, жергілікті атқарушы билік пен медицина қызметкерлерінде де болуы керек, дейді мәжіліс депутаттары. Арнайы әлеуметтік психологиялық қолдау көрсету орталығының жұмысымен танысқан халық қалаулылары балаларға көрсетілетін қызмет сапасын арттыруды ұсынып отыр. Ол үшін материалдық техникалық базаны жаңартып, қаржыландыруды ұлғайтқан жөн. Қаражат мәселесін біз тек қана заң арқылы шеше аламыз. Енді қазір мәжіліске қайтып келгеннен кейін осындай сияқты сұрақтарды міндетті түрде енді шешуге тырысамыз. Ең алдымен үкіметтің қорытындысы керек. Яғни біздің мынау қаржы министрлігімен бірлесе отырып, қандай бір норманы енді қосуға болады, жасауға болады, немесе бір поправка ретінде қандай норманы енгізуге болады.
Әлемдегі белді басылым Нью-Йорк Таймс Алматыны үздік туристік қаланың бірі деп есептейді. Газет жылдағы дәстүр бойынша биыл баруға тұрарлық 52 жердің тізімін жариялады. Алматы 25-ші орынға орналасқан. Турист көп баратын Австрияның Венасы мен Мысырдың Хургадасынан жоғары. Қазақстан мегаполисі Орталық Азиядан тізімге енген жалғыз қала. Басылым мегаполисте 2 миллион халық тұратын елдегі халық ең көп қоныстанған аймағы екен деп жазыпты. Тыныш, соған қарамастан тіршілігі қайнаған шаһар деп бағалаған. Әсіресе мәдени орталықтар мен тағамдардың әр алуандығына ерекше екпін беріпті. Ақш азаматтары Қазақстанда 30 күнге дейін визасыз бола алады. Еліміздің туризм және спорт министрлігінің мәліметінше өткен жылдың 9 айында ақштан келетін туристер саны 54% артқан. Менің ойымша, бұл баруға тұрарлық ерекше орын. Міндетті түрде бір күні барам. Мен оның Азияда екенін және өте әдемі жер екенін білемін. Бұл тамаша сапар болады деп ойлаймын. Менің ойымша, Нью-Йорк Таймс өте беделді басылым. Сондықтан ондағы мақалаларға назар аударамыз. Мен Қазақстанға барғым келеді. Мәдениетімен, асханасымен танысқым келеді. Ол жерге турист ретінде бару өте қызық болар еді.